Салық төлеушілерге барынша жағдай жасау мақсатында Астана қаласында қанатқақты жоба жүзеге асырылған болатын. Жобаның артықшылықтары басым. Бас қаладағы Шапағат базарында теледидарлар, баннерлер, стендтер орналастырылған. Арнайы кабинет бөлінген. Сауда жасаушылар салық төлеу бойынша барлық сұрақтарға жауап ала алады. Соның арқасында мәселен 360 адам сауда жасаса, соның 98% бақылау касса машинасымен пост терминал алуға қол жеткізген. Соның арқасында әр салық төлеушінің табысы екі есеге өсіп отыр дейді мамандар. Келесі жылдан бастап, 1-ші қаңтардан бастап салықтық режим патент болмайды. Оның орнына кассалық аппарат онлайн режимдегі режимге көшу керек деген жиналыс өтті. Сол жиналыстан кейін біз Айна сауда орталығында кәсіпкерлерге жиналыс өткізіп, оларға түсіндіріп айттық. Бүгінде астаналық базарда қолға алынған жобаны 3-ші мегаполисте тәжірибеге енгізу мақсатында жұмыстар атқарылуда. Қаладағы 34 сауда базарында пост терминалдар қойып, кабинеттер ашып, салық есептілігін тапсыру бойынша жұмыстар жүргізілмек. Сауда жасаған кезде чек беріледі. Сол астанадағы орталықтандырылған жүйеге түсіп отырады. Бұл табысты жасырмаудың төте жолы. Бақылау касса машиналарын онлайн режимге өткізу, Қазақстан цифровизациясына байланысты бүкіл салық төлеушілер соны өткізу бойынша іс-шаралар жүргізілді. Соны салық төлеушілер назарына жеткізу бойынша жүргізілді. Одан кейінгі мәселеміз қосымша кіріс көздерін, өздерінің табыстарын жасырмау бойынша және 871 үлгідегі салық есептіліктеріне жалға беріп отқан орындарын қанша орынды, қанша беріп отқаны жайында мәліметтерді толыққанды жасырмай тапсырулар бойынша өткізіліп жатыр. Соңғы ретте есепке алынған субъектілер саны артып келеді. Шымкент қаласы бойынша 9 айда 23771 заңды тұлға тіркелген. Дара кәсіпкерлердің саны 56247-ге жетіп отыр. Жалпы қала бойынша 68 мыңнан астам шағын және орта бизнес субъектілер жұмыс атқаруда. Осы субъектілерден 9 айда қазына қоржынына 20 миллиард теңге түсім түсіп отыр. Енді бақылау кассалық құрылғылар орнатылса, бюджетке түсетін түсім тағы да артатын болады. Бұған салық мамандары сенімді. Гүлжан Көшерова, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.